Оралдық кәсіпкерлер қалалық әкімдікте өткен жиында бас қосты. Олардың бәрінің де Шолохов көшесінің бойында бизнес нысан орналасқан. Билік өкілдері мен кәсіпкерлер жақында күрделі жөндеуден өткен көше айналасын абаттандыру мәселесін талқылады. Шахардың басты магистралі Шолохов көшесін жөндеу жұмыстары аяқталғаны белгілі. Ондаған жыл қала тұрғындарын әбден әуре сарсанға салған айналма жолдың орнына 6 жолақты тақтайдай тегіс жол пайдалануға берілді. Бүгінгі таңда жол жиегін абаттандыру, жарықшамдар, бағдаршамдар мен жол белгілерін орнату жұмыстары жүріп жатыр. Осыған орай қалалық әкімдік Шолохов көшесінің бойында бизнес нысандары орналасқан кәсіпкерлердің басын қосып жиын өткізді. Раз мы сделали дорогу. Жолды жасадық, тек қала тұрғындары емес, бизнес нысандар үшін де жағдай жасалды. Енді өз бизнес нысандарыңыздың айналасын абаттандыруды сұраймыз. Арық жүйесін, ғимараттың қасбеттерін, жарық шамдарды жаңалаңыздар. Қазір бірқатар кәсіпкердің ғимараттарын жөндеп, шатырларын, қасбеттерін жаңалап жатқанын көріп жүрміз. Бәріңізді де осы жұмыстарды қолға алуға шақырамыз. Жиын барысында кәсіпкерлер шешімін күткен ортақ мәселелерді де ортаға салды. Бірқатары бизнес нысан аумағын абаттандыруға кірісіп кеткен екен. Туындаған кедергілерді қала әкімінің орынбасарына жеткізді. Мы недавно открыли. Шолох көшесінің бойынан ғимарат алып дүкен ашқанымызға көп болған жоқ. Бұл біздің отбасылық бизнесіміз. Енді нысан маңын абаттандыру жұмыстарына кірісіп жатырмыз. Бір жағынан қала көркіне көрік қосады, екінші жағынан сатып алушыларымызды да қуантамыз. Орал ортақ үйіміз Шолохов шахардағы көлік нөпірі көп негізгі көшелердің бірі. Ірі сауда үйлері де осы маңда орналасқан. Жаңа кейіпке еніп түрленген көше бойындағы бизнес нысандарда талапқа сай болуы тиіс. Динар Жұмабекқызы, Әділбек Исақов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпараты.